Биыл жол салуға және күрделі жөндеуге 277 миллиард теңге жұмсалады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі қаражат жөнделген жолды 90%-ке дейін жеткізуге бөлінгенін хабарлады. Жалпы соманың 159 миллиард теңгесі республикалық маңызы бар жол салуға және құрылысты қайта жүргізуге бөлінген, ал 66 миллиард теңге жолды күрделі жөндеуге жұмсалады. Биыл бұл салаға құйылған инвестиция 205 миллиард теңгеден асады, дейді мамандар.